Біздің кәсіпорын Воронеждегі кондитерлік өндіріс холдингінің құрамына кіреді. Өткен жылы біз қаладағы дәмханалар желісіне жеткізу үшін блистерлік қаптамада бал дайындауға тапсырыс алдық. Мен 20 жыл өндірісте бас инженер болып жұмыс істеймін. Және кәсіпорындағы барлық технологиялық процестерді жақсы білемін. Мен техникалық жарамсыз жабдықтың орнына жаңа жабдықты өзім таңдадым, оны сатып алудан бұрын нұсқаулықпен үлестірдім. Жұмыс оңал болған жоқ. Нарықта техника көп болды, көптеген процестер өзгерді және автоматтандырылды. Кондитерлік өндірісте шикізат пен дайын өнімнің сапасын бақылау өте маңызды. Жаңғырту жоспарында алюминий фольгадан жасалған ұпашықты қаптаманы автоматты түрде қалыптастыру үшін пайдаланылатын блистерлік машинаны сатып алуда болды. Өнімдерге әсер етудің негізгі құралы ылғалдылық, шан, бола тұра, жеке ұлашықта блистері, бал барынша қорғалған және сол үшін ыңғайлы бір порция. Бізде бар жарқыраған машина балды орауға жарамсыз болды. Мен біздің кәсіпорын үшін көптеген түрлі машиналарды таңдағандықтан, таңдау бойынша үлкен тәжірибем бар және кейбір сенімді техника өндірушілерінің баланстары қалды. Мен өндірушілермен телефон арқылы баланса бастадым, және олар керемет машина жасай алатындығын анықтап бастадым. Негізгі критерийлер ретінде мен автоматты басқаруды, тот баспалтын болаттан жасалған жабдықтың сапалы материалын, сағатына 2000 блистердің өнімділігін және ұлғашықтарды балмен толтыру мүмкіндігін ұсындым. Алдымен мен Германиядан келген компанияға жүгіндім. Ол маған алюминий блистерлеріне балды орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды, бірақ ол жеткізу, кедендік рәсімдеу және жабдықты орнатудың барлық процесі өзіндік құнға кірмеді деп түсіндірді. Жеткізу кешіктірілуі мүмкін, мен бас тартым. Содан кейін мен Ресейден келген компаниямен балансқа шықтым. Оның айтуынша, олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ егер біз күте алсақ олар жарқыраған машинаны жобалауға және шығаруға дайын, бірақ бұл келесі жылға дейін болмады. Мен ұзақ күтуге дайын емес едім. Мен балды блистерге орауға арналған автоматты жабдық өндірушісін таба алмағандықтан, мен басқа жолмен жүруді және өнеркәсіптік жабдықты жеткізу саласында жұмыс істейтін және машинаның басқа нұсқасын ұсынатын мамандармен кеңесуді ұғардым. Мен интернеттен Ресейден делдал іздедім. Өткені бір күні бізде желатынды орау желісін әкелген кезде қыталық делдалмен жабдықты жеткізуде сәтсіз тәжірибем бар, бірақ орнату құжаттары да, техникалық паспортта болған жоқ. Біз желіні ұзақ уақыт орнаттық, өндірушілермен телефон арқылы кеңес алдық, бірақ олар бізбен сөйлескісі келмеді. Интернетте мен 3 машина жеткізушісін таңдадым. Критерий ретінде мен компанияның жабдықты жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның санын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібилігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Калининградтан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, қажетті өндіріс уақыты туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан әртүрлі блистерге арналған машиналардың 10 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасау туралы ұсыныс алдым. Мен олардың кәсіптік көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Делдалдың соңғы, 3-ші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Менеджер мен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Мен машинаның қажетті өнімділігі, блистерге орау үшін жоспарланған дозалар туралы нақты сұрақтар қойдым, жеткізу шарттары туралы айтып бердім. Кеңес беру кезеңінде ол балды орауға арналған керемет машинаны ұсынды, мен оны кәсіпорын басшылығымен тез үлестіре алдым. Жабдық көлемі 70x100 мм блистерді, ұрашықтардың тереңдігі 26 мм дарындайды. Маман машинаны сынақтан өткізуді ұсынды, ол үшін біз алюминий фольгасының үлгісін блистерді қалыптастыру үшін жібердік. Менеджер жеткізуге 2 апта қалғанда машинаның дайындық деңгейі туралы хабарлады. Келісім шарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін біз балды блистерге орауға арналған автоматты жабдықты алдық. Менеджер өндірушіге кепілдік, жабдықтың техникалық паспорты, сызбалар, пайдалану нұсқаулары берді. Біз машинаны құрастырдық, жабдықтың конструкциясы алюминий фольгадан жасалған орама материалдармен жұмыс істеу жүйесін қамтамасыз етеді. Жабдық тот баспалтын болаттан жасалған,
машинаны басқарушке экран жүйесі арқылы жүзеге асырлады. Машинада материалдарды тарту жүйесі бар, алюминий фольга қыздырылған кезде жасушалар пайда болады. Содан кейін суық материалдарды ұғашықтарға тарату жүйесі бар бункер арқылы. Алюминий фольга ұғашықтарды жабады және қыздырумен дәнекерленген. Данын блистер пресс түрінде кесіледі. Процесс толығымен автоматтандырылған, барлық жылыту жүйелері электронды құрылғылармен басқарылады. Алюминий фольгасын кесу білікке оралады. Біз балды орауға арналған блистерге ырза болдық. Болашақта, мен желатын препараты өндіру үшін сатып алу қажет аналитикалық жабдықты сатып алу үшін осы компанияның менеджеріне хабарласуды жоспарлап отырмын. Ол маған сапалы техниканы таңдатынына сенімдімін. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіне қаншалықты сенімді болсаң да, маманның кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді. Және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады.